Қарағандыда өтіп жатқан мықтылар турнирі бүгін аса қызықты жекпе-жектен басталды. Қарағандылық Анита Адишева шаршы алаңда Жансая Рахымбердіні 3-2 есебімен жеңген еді. Тамирис Мырзақұл болса, еңлік Бостыбаевадан бір бас жоғары болды. Есеп 5-0. Еске бір ауыздан көк бұрыштығы Тамирис Мырзақұл жетті Қарағанды облысы. Үшінші кезесуде жамбылдық Анжелика Цой алматылық Бейбіт Қазақбайдан басым болып келесі кезеңге өтті. Жеңіске бір ауыздан қызыл бұрыштығы Цой Анжелика жетті Жамбыл облысы. 52 келіде өнер көрсеткен Жазира Орақбаева Ресейдің боксшысы Ульяна Савроға қарсы жұдырықтасты. Бірінші раундта жинақы бастаған Жазира кездесудің соңына дейін өз басымдығын көрсете білді. Әртүрлі комбинациялармен жұмыс жасап, Орақбаева айқын басымдықпен жеңіске жетті. Есеп 5-0. Ауыздан қызыл бұрыштығы Жазира Орақбаева жетті Алматы қаласы. 57 келінің шымылдығын ашқан жастар арасындағы Азия чемпионатының жеңімпазы жамбылдық Виктория Байдукова мен қызылордалық Дәметкен Келімбет болды. Боксшы қыздарымызға шлемсіз өнер көрсету таңсық екені бірден көрініп тұр. Жарақат алып қалмай, ары қарай келесі кезеңге бокстасу үшін екі спортшы да барынша сақ қозғалған. Бірінші раундта өз басымдығын көрсете білген Виктория Байдукова жекпе-жекті өз пайдасына шеше білген. Есеп 5-0. Жеңіске бір ауыздан қызыл бұрыштығы Виктория Байдукова жетті Жамбыл облысы. 57 келінің өте тартысты кездесуі үш дүркін Азия чемпионы Ұлжан Сәрсенбек пен соңғы спартакиаданың медалисі спорт шебері Айдана Забынбекова арасында болды. Жаста болса бас бола білген Ұлжан Сәрсенбек өзінің мықтылығын осы турнирде тағы бір мәрте дәлелдейін деді. Қарқыны қатты басталған жекпе-жекте Ұлжан прессингін бір тоқтатқан жоқ, Айдана да өз шеберлігін көрсете білді. Үздіксіз шабуылмен өткен кездесуде 5-0 есебімен Ұлжан Сәрсенбек жеңіске жетті. Бір ауыздан қызыл бұрыштығы Ұлжан Сәрсенбек жетті Түркістан облысы. 57 келідегі соңғы жекпе-жек ақмолалық Камила Қойшыбаева мен алматылық Евгения Графеева арасында болды. Үш раундтың нәтижесі бойынша Камила 5-0 есебімен қарсыласынан басым түсті. Бір ауыздан қызыл бұрыштығы Камила Қойшыбаева жетті Ақмола облысы. 60 келіде кездескен алғашқы жұп Ажар Тәшкенбай мен Назым Ишанова болды. Бірінші раундтың нәтижесінде Назым 5-0 есебімен алға шықты. Тура сол қарқынмен Назым Ишанова төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске жетті. Есеп 5-0. Ауыздан көк бұрыштығы Назым Ишанова жетті Батыс Қазақстан облысы. 60 келідегі тағы бір кездесуде алматылық Виктория Графеева мен ресейлік Анастасия Канонова шаршы алаңға шықты. Алғашқы раундта белсенді жұмыс жасаған Виктория қарсыласына еш мүмкіндік қалдырмады. Кездесу нәтижесі бойынша қызыл бұрыштағы жерлесіміз айқын басымдықпен жеңіске жетті. Есеп 5-0. Бір ауыздан қызыл бұрыштағы Виктория Графеева жетті Алматы қаласы. 66 келіде Ақнар Ишанова мен Мерей Ибрагимова арасындағы кездесуі Мерейдің үздіксіз шабуылынан басталды. Ақнар да контур шабуылдап, өз дистанциясына қарай жұмыс істей бастады. Бірінші раундта төрешілердің барлығы көк бұрыштағы боксшыға өз балдарын берді. Соған байланысты жекпе-жектің қарқыны өдеді. Үш раундтың нәтижесі бойынша басым дауыспен Мерей Ибрагимованың жеңісі тіркелді. Есеп 4-1. Басым дауыспен көк бұрыштағы Мерей Ибрагимова жетті Астана қаласы. Ең қызықты жекпе-жектердің бірі 66 келідегі Ұлдана Таубай мен Наталья Богданова арасында өтті. Тіпті екінші раундта нокдаун орын алған болатын. Тартысты кездесу Наталья Богданованың жеңісімен аяқталды. Есеп 5-0. Бір ауыздан көк бұрыштағы Наталья Богданова жетті солтүстік Қазақстан облысы. Бүгінгі күннің соңғы жекпе-жегі +81 келідегі ресейлік Мария Кучмадова мен ақмолалық Валерия Аксенова арасында өтті. Төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске ресейлік Мария Кучманова жетті. Есеп
5-0. Жеңіске бір ауыздан қызыл бұрыштаған Мария Кушман жетті. Ресей Федерациясы.